үш жылда еңбек мемлекеттік бағдарламасына 1 миллион 700 мың адам қатысқан. Биыл 23 мың 700-ден астам адам қысқа мерзімді оқудан өтті. Бұл жайында бүгін үкімет отырысында айтылды. Жалпы халықты белгілі бір мамандықтарға оқытуда теңсіздік байқалады. Мәселен, Ақтөбе облысының нарығына керекті тракторшының саны 300 болса, оқытылатыны 53 қана. Өңірлерде осындай олқылықты жою үшін қазір скрининг жүргізіліп жатыр. Керісінше поварлардың саны керектігі 231, а дайындайтыны 425. Сондықтан осындай бір дисбаланс болмау үшін банағы скринингті жасап, соны банағы қысқа мерзімді оқуға негіз қылуға дайынбыз, соған жұмыстанып жатырмыз.